Бұл нөмірі 23-ші мектеп. Балалары бірінші сыныпқа баратын ата-аналардың құжаттарын қабылдау үшін екі маман бекітіліпті. Мектепке қажетті құжаттарын әзірлеп, балаларын ерте келген ата-аналарда басшылық. Тек таңертеңнен бері электронды жүйе жұмыс істемей тұр дейді құжат қабылдауға жауапты информатика пәнінің лаборанты. Кей кездері өстіп өшіп қалады базаны. Өзгертіп жатырық, қосып жатырық дейді да олар. Астанадан біз сұрағанымызды сөйтіп айтады. Қазір азанда істеп тұрған, қазір тағы өшіп қалды. Күніне неше рет өшеді? Бір рет болады. Қанша уақытқа дейін өшеді? Кей кездері бір сағатта, кей кездері екі сағатқа дейін өшіп қалады. Өкінішке қарай ата-аналар осылай алтын уақыттарын кетіріп, интернеттің қосылуын күтуге мәжбүр. Биыл екінші ұлы мектеп табалдырығын аттайды деген Авдеева Малика барлық құжаттарын даярлап, оны үйінде өзі электронды жүйеге енгізген, бірақ нәтиже шықпады дейді. Содан амалсыз мектепке келіпті. Яғни үйде отырып тапсырмадыңыз? Істеп көрдім, болмады. Қандай серверге кіретініңіз білесіз ба? Жоқ, күйеуім істеді, мен өзім істеп көрдім. Болмады, кіре алмай қойдыңыз ба? Нөмірі 42-ші мектепте де электронды жүйе жиі істен шығып, ұстаздарды да, ата-аналарды да әбігерге салады екен. Дегенмен, интернет қосылған жағдайда талапкердің құжаттарын енгізу жұмысы бар болғаны 5-15 минут уақытты алады дейді сала мамандары. Тек ата-аналар қажетті құжаттарды толық жеткізсе болғаны. Бір істеп, бір істемей ата-аналар қиналып отыр. Ертемен 8-де кеп тұрған ата-аналар мысалы құрбосқа уақытын құртып отырды. Негізі істеп тұрса жақсы, мынау жаңа анандай бойынша да, методика бойынша. Істеп тұрса жақсы, стабильно істеп тұрса. Енді бұл жаңа бағдарлама болған үшін енді обработка болған шығар. Неше уақыт кетеді бір ата-ананы қабылдау үшін? Егер база жақсы істеп тұрса 5 минут кетеді бір ата-ананы қабылдау. Электронды жүйенің жиі істен шығатынынан бағдарлама әкімшілігі білім бөлімінің мамандары қанық болып шықты. Айтуларынша, қазір науқан құжат тапсыратындар көп, сол себептен интернет жүктемені көтере алмай жатыр дейді. Бұл бағана жүктеменің ауырлығынан деп білеміз. Себебі қазір науқан секілді болып жатыр. Мынау қаламыздағы кейбір орталықтарда орналасқан мектептерге өте жоғары түрде талап жоғары болып тұр. Түсу секілді. Сол науқан жақын уақытта қазір басылу байқалуда. Басылғаннан кейін бұрынғы режим бойынша қабылдау жүргізіле беретін болады. Жалпы биыл Шымкент қаласы бойынша 121 мың оқушы бірінші сынып табалдырығын аттайды деген болжам бар. Бүгінгі таңда 2000-нан астам ата-ана балаларының құжаттарын тапсырып үлгерген. Алда әлі 2 айдан астам уақыт бар. Олай болса ата-аналар жиі істен шығатын жаңа жүйе жөнделер деген үмітпенен жүр. Нұрлан Күдерұлы, Талғат Әбдінәбиев, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.